Сирия астанасы Дамаскте шпірдей жарылыс болды. Сана агенттігінің хабарлауынша шабулдан екі адам қаза тауып, бірнеше жарақат алған. Жангешті жарылғыш затты Эль-Балла базарының кіреберісінде іске қосқан. Сонымен қатар екі ланкес сол маңдағы полиция бөлімшесіне шабуыл жасаған. Жарылыстан бір адам ажал құшып, алты кісі түрлі деңгейдегі жарақат алды. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша қастандықтарды Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойнын алған.